Петропавл қаласының тұрғындары көшеде жайбара қаз жүруден қорқатын болған өйткені көктем келіп күн жылымғалы ғимараттардың шатырындағы сүңгілер қауіп төндіруде. Бірақ төбеден төнген мұзды түсіруге ешкім асығар емес. Әкімдік бұл жұмысты кәсіпкерлер мен меншік иелерінің мойнына артса, олар тұрғындарға сілтеп жауапкершіліктен жалтаруда. Солтүстікке көктемнің асықпай келетінін шатырлардағы бір еріп, бір қатып қалатын мұз сүңгілерінен ақ көруге болады. Қаладағы әрбір ғимарат пен көп қабатты үйлердің шатыры мұзға сіресіп тұр. Жаяу жүргіншілер жолындағы төбеден төніп тұрған бұл сүңгілерге жұрт қауіппен қарап жанын шүберекке түйіп өтеді. Очень страшно. Вот ребенок пойдет и не дай бог. Плачевно может закончиться. Тұрғындар аяғының астына емес төбеге қарап жүруді әдетке айналдырған. Себебі шатырда қар тазалауға ешкім құлықты емес. Бұл қаланың қақ ортасы қаншама адам жүреді. Қараңдаршы, мұз сүңгілері қандай көп. Мектепте жақын, балалар осы жерден күнде өтеді. Жаяу жүргіншілер де көп жүреді. Алдымен шатырды қардан тазарту керек еді. Бірақ оны қолына алған ешкім жоқ. Абауыр мұз кісі басына құласа оңдырмайды ғой. Әрбір кеңсенің, сауда орындарының, дәріханаларының да шатыры қауіпті десе болады. Тіпті қаладағы жалғыз мәдениет үйіне жақындау қорқынышты. Ғимараттың шатырынан 1,5 метрдей мұз салбырап тұр. Бұл нысанға балалар түрлі үйірмелерге келеді. Көпшілік үшін мәдени шаралар өтеді. Дегенмен шатырдағы қарды тазартып, сүңгілерді сыпыруға бюджеттен қаржы бөлінбейді екен. Қалалық әкімдік тарапынан қарды уақытылы шығару үшін және де төбедегі мұздарды алып тастау үшін арнайы информациялық жұмыстар жүргізіледі. Жаңағы тұрғын үйлердегі жауапкершілік толығымен АСКСК-да жүктеледі және кәсіпкерлер өздерінің аумақтарын өздері тазалауы керек. Жауапкершіліктен жалтарғандар енді айыппұл арқалайтын болады. Полиция мұз сүңгілері бар ғимарат иелерін тексеруді бастап кетті. Бүгіннің өзінде қалтасынан 40 000 теңгедей айыппұл төлегендер бар. Үйлердің шатырлары мекемелердің иелері және тұрғын үйлердің пәтер иелері кооперативі немесе мүлік иелерінің бірлестігі қардан тазартуы қажет. Осындай құқық бұзушылықтар үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 505-ші бабы бойынша ескерту немесе 10 айлық есепкіш көрсеткіш көлемінде айыппұл түрінде жауапкершілікке тартылады. Құтқарушылар тұрғындарды мұз құрсанған шатырлардан сақтануға шақырады. Әрине тегінен тегін емес. Өткен жылдар еліміздің бірнеше қаласында төбеден мұз құлап бірнеше адам мерт болған. Айзат Тұрғынбекқызы, Инна Лопатка, Батыр Исаинов, КТК, Петропавл.